сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң қабылданғаннан бері 16 жылдың ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттер дәйектілікпен жүзеге асырылуда. Осы бағыттағы шаралар мен көкейтесті мәселелерді шешуде заңдылықты жетілдіру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Жалпы алғанда қабылданған кешенді шаралар нәтижесінде сыбайлас жемқорлық көріністерінің азаюы байқалады. Сыбайлас жемқорлықтың жиі бой көрсететін ең қауіпті түрі парақорлық. Бірінші кезекте пара берудің себептерін, пара алудың жағдайларын түп тамырын жою үшін қоғам болып, белсенділік танытуымыз қажет. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтар үшін жауапкершілік, қылмыстық кодексте және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте көзделген. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттіктері өз өкілеттіктері шегінде Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатын іске қосу және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы үйлестіру жөніндегі функцияларды жүзеге асыратын уәкілетті орган болып табылады. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық фактісі анықталған жағдайда азаматтар 1424 техникалық орталығына қоңырау шалып, мемлекетке хабарлай алады. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық фактісі туралы хабарлаған немесе сыбайлас жемқорлыққа қарсы өзгеше түрде жәрдем көрсететін адам мемлекет қорғауында болады және Қазақстан Республикасының үкіметі белгілеген тәртіппен тергеленеді. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық фактісі туралы жалған ақпарат хабарлаған адам заңға сәйкес жауапты болады. Армысыздар, қазақ елі, мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледждің қазақ тілі және әдебиет мамандығының 3-ші курс студенті Балғабай Нұрай Сапарғалиқызы. Мен сыбайлас жемқорлыққа қарсымын. Сыбайлас жемқорлық заманмен бірге өсіп өркендеп, небір тегеурінді қарсылықтарға төтеп беріп, қайда мол қаражат пайда болса, сонда тамырын кеңге жайып, қазіргіге дейін жойылмай келе жатқан қауіпті кеселдің бірі. Тарихи кезеңнен бастау алған сыбайлас жемқорлық қазіргі қоғамға, бүкіл әлемге қауіп төндіріп отыр. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алғаннан бері басты мәселеге айналды. Әрбір қазақстандықтардың борышы сыбайлас жемқорлықпен күресу деп білемін. Армысыздар, қазақ еліне рахмет, Фатима жарлы. Анвар Исмаилов колледжінің мен жемқорлыққа қарсымын тақырыбына қысқаша өз ойымды айтсам. Қазір кезде қоғамда жемқорлық көбейіп кеткен. Жемқорлыққа қарсы көптеген іс шаралар жүргізілуде. Жастар жемқорлыққа қарсы елдің болашағы жас ұрпақтарға толды. Армысыздар, қазақ елі, мен Жораева Рұқсара, Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің қазақ тілі және қазақ әдебиеті мамандығының 3-ші курс студентімін. Жемқорлық. Мен өз басым жемқорлыққа қарсымын. Себебі ол жай құқық бұзушылық емес, мемлекетіміздің сенімділігі мен ұлтымыздың қауіпсіздігіне төнген қауіп-қатер болып саналады.